Иә, намаздан да маңызды нәрсе бар. Ол сол намазды, құлшылықты кімге арнап жатырсыз, соны тану. Яғни жаратушыңызды тану. Адамның Алланың алдындағы міндеті екеу. Біріншісі мән та'буд, және екіншісі кайфа та'буд. Яғни кімге құлшылық жасап жатырсың, екіншісі қалай құлшылық жасап жатырсың. Демек, бірінші кезекте сен құлшылығыңды кімге арнап жатырсың, соны білуің керек. Бірінші сенің иманың дұрыс болу керек. Иманыңды жойып жіберетін, сені мұсылмандықтан шығарып жіберетін көзқарастар сенің жүрегіңде болмау керек. Егер құлшылығың дұрыс сенімге, дұрыс иманға негізделсе, сол кезде ол қабыл болады. Мысалы, бір адам намаз оқиды. Бірақ ол адамның рухы ертең өлгеннен кейін тәнінен шығып, тағы басқа біреуге барып, басқа бір жануарға кіріп, еніп, немесе басқа бір жаңадан туылатын балаға кіріп, сөйтіп ол осы дүниеге қайта келеді деген сияқты сенімде болса, ол адам мұсылмандықтан шығып кетеді. Мұсылмандықтан шығып кеткеннен кейін, яғни исламнан шығып кеткеннен кейін, оның намазы қабыл болмайды. Өйткені намаздың қабыл болуының негізгі шарты бұл ла иляха иллаллах Мұхаммад Расулулла, яғни иманыңның дұрыс болуы. Сол үшін де біз ең бірінші кезекте осы иман мәселелерін үйренуіміз керек.